Ал Шығыс Қазақстан облысында қорадағы қойға қасқыр шалып, малға шабу жасап жатыр. Түз тағысы әсіресе Қатонғарағай, Тарбағатай және Зайсан аудандарында көбейіп кеткен. Мәселен, Қатонғарағай ауданы тұрғындарының айтуынша, өрістегі малға қасқырлар үйірімен бақташының көзінше шабатын болған. 150-ден астам түтіні бар ауылдағы әрбір үйден бүгінге дейін 1-2 мал қасқырға жем болған. Тіпті ауыл тұрғындары қасқырайған соң үйлерінен шығудан да үрейленіп қалған. Облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану басқармасының мамандары қасқырларды ату үшін арнайы авиаотряд жасақталғанын хабарлады. Аңшылар әуелі әуеден бақылау жасап, одан соң қасқыр көп шоғырланған аудандарда атуды бастайды. Бір жылдың ішінде аймақ бойынша 346 қасқыр ауланған. Бүгінен бастап жаңағы тік ұшқыш бойынша вертолет наблюдаемыз, тік ұшқыш бойынша рейдтер басталып кетті. Бүгін бригадалар қазір қыс келіп, жаңа суықтар қат түскен кезден, жаңа снегоходпен шығып, жаңа жерден осы рейдтер басталып кетеді.